Ал Шанхай еркін сауда аймағында Қазақстанның сауда орталығы ашылды. Мұнда тек отандық өнімдер саудаланады. 30 миллионға жуық тұрғыны бар Шанхай шаһарын есептемегеннің өзінде, бұл аймақтағы 3 провинцияда 200 миллион тұтынушы тұрады. Алтын нарық табиғи, еш қоспасыз, таза азық-түлікке зәру. Сондықтан Қазақстанда өнім өндірушілер үшін бұл жақсы жаңалық. Осы елдегі меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен тарқатады. Шанхай еркін сауда аймағы 2013 жылы тәжірибе ретінде іске қосылған болатын. Оның аумағына Пудун әуежайы мен Яншан порты сияқты маңызды нысандар кіреді. Аумағы 29 шаршы шақырым жерді алып жатыр. Дәл осы Шанхай еркін сауда аймағында Қазақстанның сауда орталығы ашылды. Қазақстанның өнім өндірушілеріне алып нарық ашылды. Шанхай еркін сауда аймағы арқылы отандық кәсіпкерлер Чжэцян, Чжэнсу сияқты 200 миллион халқы бар бай провинцияларға шығады. Шығыс Қытайда даму қарқынды саналатын аймақта тұтынушылар да дәулетті тұрады. Олар еш қоспасыз таза өнім жегісі келеді. Өйткені экологиялық таза тамақ өндірісі өте өзекті. Қазақстандық өнімдердің дәмін бір татқан соң бірден жақсы көріп қалады. Сондықтан отандық тамақ түрлерін қытайлық тұтынушыларға жаппай таныстыру керек. Соңғы жылдары қытайлық тұтынушылар қазақстандық өнімдердің дәміне құмартып келеді. Алдағы уақытта біз еш қоспасы жоқ тағамдарды халыққа таныстыруды жалғастыра береміз. Өйткені Қазақстан өндірген экологиялық таза тағамдар мен ауыл шаруашылығы өнімдеріне үлкен сұраныс бар. Қазақстан сауда орталығында тауардың 100-ге жуық түрі қойылған. Келешекте балық, сиыр және қой еттерін әкелуде жоспарда. Бүгінде көршіміз жылына 6 миллион 800 мың тонна ет өнімдерін импорттайды. Ал Қазақстан болса Қытайға 60 мың тонна сиыр, 300 мың тонна қой етін экспорттауға дайын отыр. Біз 24 компаниямен болған контрактымыз бар, келісімшарттарымыз бар. Сол келісімшарт арқылы Қазақстанның балық өнімдерін, ет өнімдерін, сиыр еті, қой еті өнімдерін осы қаладығымызға сақтауымызға болады. 40 тонна тауар сияды. Шанхайда Қазақстан сауда орталығының ашылуы біз үшін өте маңызды. Таяуда ғана Қытай билігінің қазақстандық балық өнімдерін кіргізуге рұқсат беруі жақсы жаңалық болды. Келешекте басқа да ауыл шаруашылық өнімдерін көптеп кіргізуге мүмкіндік ашылады деп сенемін. Орталық қазақстандық өнімдерді саудалап қана қоймайды. Үлкен нарыққа шықсам деген отандық кәсіпкерлерге көмек те көрсетеді. Құжат рәсімдеу, тілдік кедергі, басқа да мәселелерді шешу үшін ақыл кеңестерімізді береміз деп отыр. Нұрлы жол экономикалық даму бағдарламасына сәйкес біз дипломаттар мен жеке кәсіпкерлер Қазақстан кәсіпкерлері арасында қазір тығыз жұмыс жүргізілуде. Қытай 1,5 миллион халқы бар. Қазір осы бүткіл дүние жүзінің барлығы да өзінің өнімін қазір мына Қытайға тасуда. Соның осындай жақсы орайды Қазақстан өнім өндірушілері де пайдалану қажет деп ойлаймыз. Соның бір үлкен орай ретінде бүгін өздеріңіз куәсі болдыңыздар. Қазақстандық тамақ өнімін бүгіннің өзінде 2 тонна келген Қазақстаннан. Қазір 2 сағатқа жеткен жоқ. Барлық сатып алып кетті. Қытайға негізінен шикізат экспорттайтын елдер үшін ауыл шаруашылығы мен азық-түлік өнімдерін саудалау кезек күттірмейтініз. Мың құбылған мұнай бағасына қарағанда тамақ өнеркәсібі тұрақты әрі табысты кәсіп. Меніңше Қазақстанға да Ресей үшін де азық түлік өнімдерін Қытай нарығына экспорттаудың болашағы зор. Әрине, бағасы, сапасы және экологиялық тазалығы жағынан мұның барлығы қытайлық тұтынушылар үшін сұранысқа ие болады. Қытайдың ең дамыған аймағында сауда орталығын ашудағы Қазақстанның тәжірибесі біз үшін өте құнды. Шанхай еркін сауда аймағын құру үшін Қытай билігі 4 жылын жұмсаған. Оны дамыту жоспары 10 жылға есептелген. Бүгінде Шанхай сауда көлемі жағынан өзінің негізгі бәсекелесі Гонконгты басып озып, Азияның қаржылық және логистикалық астанасына айналған. Нұрбек Бекен, Жаңсуй, Хабар 24, Шанхайдан.